Өскемендіктер тұмауға қарсы жаппай вакцина алып жатыр. Облыста 179 егу кабинеті ашылып, 75 мыңнан аса вакцина сатып алынды. Халықтың сырқаттан сақтануға ынтасы жоғары. Үш аптаның ішінде 35 мыңға жуық адам екпе салдырған. Соңғы күндері аймақта ауа-райы күрт салқындап, жеті респираторлы вирустық инфекцияның өршігені байқалады. Дәрігерлер ауа арқылы таралатын ауруларға төтеп берудің жалғыз жолы вакцина алу деп отыр. Россияда шығарылған Грипол плюс өте тиімді, тиімділігі жоғары вакцина. Бүгін күнге дейін облыста 19832 ОРВИ жағдайы, бұл жіті респираторлы вирусты инфекция тіркелген. Оның жартысына жуығы 14 жасқа дейінгі балалар. Вакцинация облыста тегін жүргізіледі, риск топтарына, қатер топтарына және Тұмауға қарсы вакцина алу қажет. Былтыр қыста салқын тиіп жия ордым. Дәрі-дәрмекке қыруар ақша жұмсалды.